Урал қаласында журналистерді қолдайтын аймақтық кәсіподақ құрылмақшы. Бүгін өткен жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары мен әділ сөзді қорғау халықаралық қорының жанынан кәсіподақ ашу жобасын құрастырушымен болған кездесуде осындай шешім шығарылды. Журналистер кәсіподағына мүше болу қоғамның өзекті мәселелер төңірегінде қалам тербеп жүрген жандардың қандай құқықтарын қорғайды? Бұқаралық ақпарат құралдарының қолдау қоры жөнінде тілшіміз баяндап берсін. Журналистер құқығын қорғау кәсіподағын құру ұзақ уақыттан бері ойда жүрген өзекті жобалардың бірі. Ол жаңалық жаршыларын жұмыс берушінің қысымынан қорғайды. Сондай-ақ журналистің өміріне қауіп төнгенде оны кәсіподақтың көмегімен қорғап қалу жеңіл болады, дейді әділ сөз халықаралық қорының өкілі. Журналистер одағына мүше болу әр азаматтың өз еркінде. Журналисты зависимы от руководства, от учредителей. Журналистер қауымы басшыға тәуелді болып келеді. Олар уақытпен жұмыс жасайды, бос мезгілдері жоқ десе де болады. Шенеуліктер олардың үстінен арыз жазып жатады, себебі олардың қолдары бос. Ал журналистерде ондай шараны қолдануға уақыт жоқ. Олар артық жасаған жұмыстарының ақшаларын ала алмайды, тіпті кейде демалыс күндері де жұмыс жасайды. Журналистер құқығы кей мекемелерде жан-жақты бұзылып жататындығы жасырын емес. Мәселен, нормаланған жұмыс уақытының болмауы, артық істелген жұмысқа ақы төлемеу, әлеуметтік және медициналық сақтандырудың жоқтығы. Бұдан басқа да тілшілердің жұмысында қиындықтар жетіп артылады. Сондықтан олар, егер одақ өз құқықтарын қорғайтын болса, мүше болуға дайын екендігін байқатты. Құрылып жатқан кәсіподақ өте жақсы бастама екен. Егер жаңа өздері айтып жатқандай, егер біздің журналистердің құқығымызды расымен де қорғайтын болса, біз оған келісеміз. Біздер күнделікті өмірде ақпарат іздеу барысында, ақпаратты халыққа жеткізу барысында, кей жағдайларда жаңағы қызбалыққа салынып, тіпті кей жағдайларда әділдік іздеп, шындық іздеп, біздің журналистеріміздің таяқ жейтінде тұстары болады. Біздерге кей жағдайларда шабуыл жасалғанда жағдайлар болды. Егер сондай кезде бізді расымен де қорғап, біздің құқығымызды расымен де кәдімгідей біздің сөзімізді сөйлеп, расымен біз үшін, журналистер үшін жұмыс жасайтын одақ болса, бізге әрине ондай ұйым қажет. Ал егер олай болмай, тек жаңа көзбояушылық болып, немесе жай бір жаңағы қоғамдық ұйымдардың санын арттыру мақсатында жұмыс жасайтын ұйым болса, бізге ондай ұйымға мүше болудың да қажеті жоқ. Қазіргі таңда еңбек шарттары бұзылып, жалақысына қол жеткізе алмай жүрген тілшілер аз емес. Журналистер кәсіподағы осындай келеңсіздіктермен күресіп, бұқаралық ақпарат өкілдерінің құқығын қорғаумен айналысады. Сондай-ақ тілшілер туған күні мен түрлі мерекелерде кәсіподақтың назарынан тыс қалмайды. Эльмира Рахмешова, Айболат Шағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.